Атырағай. Ал, мен де басынан басталған сияқты. Ал мейлі, сонымен мынандай екен. Қазір көреміз. Сонымен біз бағана бүйтіп айттық. Ара қашықтығы 400 метрге артқанда тартылыс күші 36%-ға кеміді. Қайт жазам, қараңдар. Басында 100% деп ойлаймын. Кейін 36%-ға кемісе 100-ден 36-ны алып тастаймын. Қанша болады? 84. 64. Сонда 0.64 деп аламын. Қараңдар, кемиді деген кезде 0 бүтін болады. Артты дегенде 1 бүтін болса, кемиді дегенде 0 бүтін болады. 100-ден алып тастаймын да, қаншаға кеметі десе, 100-ден алып тастаймын да, сол қалған 0 бүтін деймін де, соны жазамын. Сонда тартылыс күші 36%-ға кемиді десе, бүйтіп жазамын. Енді менен сұрайды. Бастапқыдағы ара қашықтықтап. Бүйте саламын. Мынаның тұсына жазамын. Сендер үйсіп үйренуге салыңдаршы, осы ең дұрысы осы бүйтіп. Еш уақытта шатаспайсыңдар, пайызға шатаспай, ой, қатынасқа шатасып кететін болсаң, бүйтіп жаза салыңдар. Тең 0.64 G M1 M2 R нолевойдың квадраты деп жаздым. F нолевой дегенге. G-лар мен массалар кетті. Қалды 1 бөлінген R квадрат. Мынақта 0.64 бөлінген R нолевойдың квадраты. Кер айландырғанда R квадрат болады. Кер айландырғанда R нолевой бөлінген 0.64 болады. Түбірден алып жүрсең, R тең. Түбірден алып жүрсең, R тең R нолевой бөлінген 0.8 болады. Осын апарасын. Қалған бәрі тура бағанағыдай тек жазуын жазып алсаң болды. Мына қапарып қоясың. Сонда R нолевой бөлінген 0.8 тең R нолевой плюс 400 болады. Бәріне 0.8-ден бересің. Сонда болады R нолевой тең 0.8 R нолевой плюс мына қамдан көбейтсем 320 болады. Мынандан көбейткенде. Яқы өткенде минус болады. R нолевой минус 0.08 R нолевой плюс 320 болды. Мына жерде 0.2 R нолевой болады. Мынаның алдында 1 бар десем, 1-ді 0.8-ді аламын. 320 R нолевой тең 320-ны 0.2-ге бөлсем 1600 метр болып шығады. 0.2-ге бөлгенде. Жазып алдық. Енді қалған бір-екі нәрсені деп көрсетіп үлгерейін. Менде уақыт көрсетіліп тұрған жоқ қой. Менікі басынан басталған сияқты ғой. 1 минут 30 секунд қалды ғой. Сондай қалды ма? Мейлі, онда бүгінше соны қазір. Мынандай нәрсе бір есеп берейін, сендер өздерің шығарыңдар. Қалған келесі жолы түсіндір, бары қарай ауыр күшіне көшіп кетеміз. Осындайға бір мысал беріңізші ғой. Тағы да әлі 2-3 түрлі есептер бар еді. Мен тез жазып алыңдар. Мен мына қызға жаза берейін. Ара қашықтық айтайық. 800 метрге артқанда тартылыс күші 900 метрге дейін, 900 метрге артты. Ара қашықтық 900 метрге артқанда тартылыс күші айтайық 19%-ға кеміді. Менен сұрайды бастапқы ара қашықтықтап. Ең бірінші 19%-ға кеміді десе не деп жазамын? Кім айтады? Не деп жазамын? 0.81 F. Дұрыс. 0.81. 100-ден 19-ды алсам 81 болады, кейін екі түрлі жұмыста салам ғой, 100-ге бөле салам ғой. 100-ден 19-ды алсам 81%, мына 81% деген осы қазір 100%-ға бөлсем 81% шығады. Ал ары қарай шығарыңдар, жаңаға қарап шығарып көріңдерші.